Қайырлы күн, құрметті оқырмандар! Назарларыңызда «Мен оқыған бір кітап» айдары. «Мен оқыған бір кітап» айдарына бүгін Дейл Карнегидің «Алаңсыз өмір сүрудің құпиялары» атты кітабын ұсынбақпыз. Бұл кітап адам болмысының ішкі қайшылықтары мен сан қилы күйзелістерін зерттеп, көңілдегі алаңнан құтылудың жолын іздеген көп жылғы еңбек. Автор бойдағы үрей, сенімсіздік, қорқыныш сынды кертартпа қасиеттерден арылып, көңілдегі алаңды жеңуге адамның ерік жігері де, қабілеті де жететінін өмірдегі шынайы оқиғаларға негіздей отырып, мысалдар келтіре отырып, айшықты түсіндіреді. Адам және оның ішкі әлемі қашанда аса маңызды болғандықтан, Дейл Карнегидің кеңестерімен танысқан жер шарының миллиондаған тұрғыны өз өмірін өзгертіп, бақытты болудың формуласын тапты. Қазақ оқырмандарын да алаңдатқан мәселелерді жан жақты саралап, шешім табуына септігін тигізеді деген сенімдеміз. Кітап көпшілік оқырманға арналған.